Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Торо KZ. Бүгін біз инкубаторды, жаңадан шыққан инкубаторды түсіретін боламыз. Ал ендеше біз видеомызды оралайық та джекпотқа кірейік достар. Мінекей достар, олардың видеолары енді. Бүгін біз 2140 алмазды құртатын боламыз достар. Бізге бүгін не керек десеңіздер, мынау немесе мынау, әлде мынау. Негізі көбінесе маған ұнап тұрған достар мынау және де мынау. Өйткені мынау онша ұнап тұрған жоқ достар маған. Бұны шашы әдемі және де маскасы әдемі, қалған жерлері әдемі емес достар. Сондықтан біз мына водное граффито дегенді түсіретін боламыз. Әлде адское граффито дегенді түсіретін боламыз достар. Ал ендеше достар біз 180-нен айналдыратын боламыз достар. Ал ендеше кеттік, бастайық. Сразу бір чертеж түссе екен достар. Камень эволюции. Нормально, нормально достар. Бірінші попыткадан сразу. Тағы 180 кетті достар. Достар, егер де осы жолы түспесе енді. Тағы камень эволюции. Нормально, нормально. Тағы 180 отырамыз достар. Ең осы жолы түсу керек енді. Жоқ, жоқ, маған анау керек. Достар, маған түспей жатыр. Давай, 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 давай. Ей, тағы жүрмейсің бе бір қадам? О, достар! Ё-моё, достар! Түсті! Достар, түсті! Әдемі, әдемі. Мінекей достар, түсті маған бір рет. Ал ендеше достар, біз тағы да айналдырып көреміз. Егер де тағы бір екі чертеж керек бізге достар тағы. Давай, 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 давай. Жоқ достар, түспеді бізге. Тағы 180 кетті достар. Давай, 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 давай. Эй! Ай, алмаздарым ай. Ай, алмаздарым ай. Достар. Жоқ. Не мынау енді? Тоқтамайсың ба чертежді? Давай, давай. Түсіріп берші маған, өтініш. Ой, достар. Тағы ашамыз достар. Кетті, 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 кетті. Тағы да өтіп кетті достар. О, достар, міне тағы бір рет түсті. Красава. Ю! Екі чертеж достар, тағы бір чертеж түсетін болса енді мә болады. Неге тоқтамайды? Неге скар түсіреді достар, түсінбеймін. Скар менде навсегда бар. Жоқ. Тағы жоқ. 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 Молодец. Красавчик. Тағы 180 кетті достар. Осы жолы түспесе енді. Тоқтасай. Не түскен достар, қолым тиіп кетті. Жоқ достар, түспеді, түспеді, түспеді. 40-тан ашатын боламыз достар. Тағы өтіп кетеді достар, түсінбеймін осыларды ше. Тағы 40 кетті. Не мынау достар енді? Тағы 40 кетті достар. Жоқ достар, түспейді. Тағы достар, түсінбеймін осыларды ше. Тағы ака. Достар, мен тағы да бір рет донат етейін. Одан кейін тағы бір чертеж түсіріп көретін боламыз достар. Сәл күте тұрыңыздар. Келесі қазір бірнеше минуттан кейін оралатын боламыз. Достар, біз видеоны жалғастырамыз. Біз 300 алмаз салдық. Қазір менде ақшам болмады, сондықтан видеоны жалғастырамыз достар. 180 тағы ашатын боламыз достар. Неге, неге, неге түспейсің сен маған? Неге? Тағы өтіп кетті. Молодец. Ата, молодец. Тағы 40 достар. 11 алмаз қалды. Тағы түспейді, молодец. Красавчик. Достар, біз бүгін не алады десеңіздер, бүгін біз мынаны алатын боламыз, достар. Бұл да негізі әдемі. Бұның шашы мен маскасы ұнайды, достар. Сондықтан біз осыны алатын боламыз, достар. Ал ендеше біз алдық. Мінекей, достар, алдық. Бүгін біз 2 ақ түсірдік, достар. 2000 алмазға болады, достар. Біраз киіп алатын боламыз. Ал ендеше, достар, бізде бүгінгі осындай видео болды. Келесі кездескенше астында каналға тіркелеміз, лайк басамыз, комментария жазамыз. Жақында, достар, дуо турнирге қатысатын боламыз. Сол кезде мен стрим түсіруім мүмкін, достар. Сол кезде маған қолдау көрсетіп, лайк басып, подписаться етіп кетіңдер, достар. Оған қатысу үшін 200 подписчик керек екен. Өтініш сіздерден, маған подписчик жинап беріңіздерші, өтініш сіздерден, достар. Егер де 200-ге жеткізетін болсаңыздар, мен өте қуанамын, достар. Ал ендеше бүгінгі видео бітті. Сау болыңыздар, достар. Келесі кездескенше. Чао.